ассалаумалейкум көпшілік қайырлы күн болсын иә мына жоғарыда бірнеше күн болды салып отырсыздар ғой шакалдар нағыз атажұртқа қарсы жалалауын қаралауын барған сайын үдетіп бара жатыр көрілімі жоғары ержан тұрғынбайдың каналында осы бұрын бұлар мына серікжанды ғана қаралайтын серікжан алаяқ серікжан оңбаған серікжан қытайдың шпион дейтін қазір жалпы беттік атажұрттың атына аташқтың адамдарының барлығын сондай жаңағы алаяққа жалпы нағыз ата оңбағанға шығаруға тырысып жатыр не үшін дегенде менің ойымша бұл тікелей қытай менен қазақстан ортасындағы визасыз режимге қарсылыққа байланысты бұл тікелей соған байланысты ұйымдастырылып жатқан шаруа өйткені қытайменен екі ортадағы визасыз режимге қарсы ә, жүйелі түрде ұйымдасқан түрде былтырдан бері қарсы табанды түрде қарсы шығып келе тек қана нағыз одан басқа ұйымдар олай ә, жаңағы осыны ұйымдастырып отырған осы осы бізге жаланы ұйымдастырып отырған адамдардың ұйымының өзі тіркелген ұйымдардың өзі бұл туралы мәу деп аузын ашқан жоқ қытайдың визасы режиміне қарсы осы жаланы жауып отырған бердібек деген ана бердібек па кім ана ақсақал соч шалдың өзі де бұл туралы қытайдың визасы режимі туралы әл ауыз жұмған ауызды ашқан жоқ ана бақтәлі нұр деген ол екі бастан ашуды да білмейтін адам ол да ашқан жоқ қытайдың визасы режиміне қарсы қытайдың топырлап кіруіне қарсы ал енді соны ұйымдастырып беріп отырған қарақайрақ болсын жарты шелек болсын тақиялы шайтан болсын осыны ұйымдастырып отырған арнаулы солардың ешқайсысы мына қытайдың визасы режиміне қарсы кірістерін ашқан жоқ ал енді бұған жүйелі түрде ұйымдасқан түрде тіпті алды түрмеге кіруден де тайынбай сонша қудалаудан тайынбай бұған жүйелі түрде қарсы шығып отырған бірден бір ұйым ұжым ол нағыз атажұрт сондықтан а, бұған қаралау жалалау тіпті күшейіп жатыр бұдан кейін де солай болады не үшін дегенде қытайменен екі ортадағы визасыз режим түсінікті болу үшін айтайын бұл екі жақтылы негізінде тоқтам бойынша басында айтқанда екі жақтылы біздің қазақстандағы қытайдан келген қандастарымыз ол жақтағы туыстарына емін еркін визасыз бара алады осы режим қабылданғанда дегенді ана мәслихат депутаттарының өз айтқан сыртқы істер министрінің баспасөз өкілінің өз айтты біріншіден сол алдымен тіпті бетке ұстап тұрып қытайдағы келген қандастарымыз миллион таяу қандасымыз солардың өзі бара алады деп айтты ал күні бүгінге дейін тек бір жақты қытай ғана саусылдап өтіп жатыр бері қарай қытай ғана тоқтаусыз ағылып келіп жатыр ал қазақстаннан күні бүгінге дейін бірде бір адам әлі визасыз барған жоқ неше ай болды бұл екі жақтылы дегеннен кейін бірінші күні қытай бері қарай өтті біздікілер ары қарай визасыз өту керек қазақстанның халқы ол тоқтам солай борады халықаралық тоқтам қандай топас деңгейдегі топ тоқтам болса да солай болуға тиіс келісімшарт ал олай болған жоқ неге дегенде қытайдың бірден бір қорқынышы қазақстанға қояр алғы шарты ол сенің қазақстаннан баратын саудагерлерің емес ол оларға жамандық әкелмейді пайда келтірмесе олардың қоятын алғы шарты қазақстандағы қытайға қарсы осы топтың үнін өшіру шарт қойылады міндетті түрде сол шарт астында ғана сол шарт қашан орындалған күні жаңағы визасыз қазақстаны қазақстан халқының қал, қазақстан баруына жол қояды ал енді оны орындай алмай отырған себеп нағыз ата жұрт содан бері қарай осы сөз былтыр шыққаннан бері қарай серікжан айғайлады одан бері қарай нағыз ата жұрт қытайға қарсы жаппай қарсы тұрыңдар деп видео ә, мәлімдемелер жариялап әлеуметтік желіні шу көтеріп отырған қарсы шығып отырған қаншама баспасөз жиналыстарын қаншама онлайн конференцияларды ұйымдастырып батыстық ақпараттарға да қаншама жаңағы осы туралы не беріп отырған мәлімет беріп отырған тек нағыз қана ендеше бұл нағыз ата аузын жаппаса қытай екі ортадағы қазақтардың олай баруына ә, несін не рұқсатын бермейді өйткені мен жердегі миллионға таяу жүз мыңдаған адамдар егер ол жақтағы міне жеті сегіз жылдан бері көре алмай отырған туыстарына егер визасыз баратын болса бірінің аузын жапқанмен екіншісін жаба алмайды ол бір қорқақ адамдарды бірнеше адамды қорқытып аузын жапқанмен барлық жалпы беттік халықтың аузын жаба алмайды барып келгеннен о ол жақтағы қылмыс одан бетер ашыла түсу мүмкіндігі жоғары болады ал енді ол қылмысты кім ашады ол қытайдың сол қылмысын жаңағы айтып отырған тіркеліп алған республикалық ата жұрт бес жыл болды қытайдың бір қылмысын ашып көрген жоқ өтірік ана жиналысқа мына жиналысқа деп өтірік жүр ал республикалық республика жас не республика жастары олар да ештеме көрген жұмыс жасап көрген жоқ ал енді қытайдан қашып келгені болсын қытаймен қандай да бір екі зардап шеккен адамдардың барлығының іздейтіні кім бұдан бұрын кімдіз іздеді барлығы нағыз ата іздеді барлығы серікжан білаштың командасын іздеді бұдан кейін де солай бола беретін ақиқат халыққа нағыз шынайы басына күн туған кезде бәрібір де сол қытайшыл аталып жүргендердің інісінің басына күн туса да міндетті түрде қытай мен екі ортада құқығы бұзылса іздеп келетін адамы нағыз ата жұрт атажұрт қана көтереді бұл мәселені көтеріп жатыр бұдан кейін де солай болады сондықтан бұл жерде тек қана осы нағыз ата жұрттың аузын жабу қытай үшін өте маңызды соған дейін ә, визасыз режимге қазақстан халқын олай қарай жібермей отыр шарты ата жұрттың аузын жабу керек ал енді оны олай жаппаса қытай қазақстан халқын визасыз кіргізбесе қытай ғана топырлап қазақстанға келе беретін болса қазақстанда да ол қашанғы шыдайды қазақстан халқы қазір қытайға бару үшін бірлі жарлы адамдар барып жатыр бірақ визасын ашу үшін өтте жетпіс жеті атасын жездей қақтап тексеріп бір ай екі ай бойы тексеріп ол адамның а арғы ата бабасынан қытайға қарсы шыққан ба жоқ па деп тексеріп содан кейін барып виза беріп жатыр ал өте аз бірақ визаның саны өте аз сондықтан оған халық қашанғы төзе береді мына жерде туыстарын алты жеті жылдан бері жеті сегіз жылдан бері көрмей отырған қанша халық бар сондықтан халықтың наразылығы тумай тұрған кезде бұл ә, визасыз режимді екі жақтылы етіп екі жақтың да адамдары барыс келіс болатындай етіп жасау үшін қазақстан қайтеді қазақстан билігі тек қана халықтың ә, наразылығын тудырмау үшін осының тезірек атқарылуын қадағалайды ал тезірек атқарылу үшін нағыз аташтың аузын жабу керек ол үшін қайтады дегенде нағыз тоқтату ал тоқтату үшін серікжан Бұлаш америкада жатыр ақшта жатыр оның аузын жабу мүмкін емес сондықтан ең кемінде ең кемінде халық оларға иланбайтындай халық олардың сөзін тыңдамайтындай неге түсіру керек жаңа, елеусіз алаяққа түсіру керек олардың деңгейін ал оған түсіру үшін жаңағы арнайы түрде бір ватсап топ құрып сол топта отырып жаңағы ержан тұрғымбайы бар тақиялы шайтаны бар і жарты шелегі бар қарақайрағы бар барлығы ұйымдасқан түрде адамдарды бірінен кейін бірін, бірін, бірін жаңағы ержан тұрғынбаймен видеоға неге шығарып сұхбатқа шығарып жатыр ал оны жақыннан бері көріп отырсыздар мына видеоға шығып отырған ана лагерь куәгерлері бердібек ана бақтәлі нұр мына адамдар ютубқа қалай ана тікелей эфирге қосылуды да білмейтін деңгейдегі адамдар оны білмейді жүз процент айтам, айтамын соны да білмейтін адамдар соның бәрін арнайы орналастырып Қаршын, неге мына лагерь сұхбатқа шығып отыр ержан тұрқынбай неге осындай төмен деңгейдегі ә, тіпті сөйлесуге де тұрмайтын адамдармен неге ол сұхбатқа шығып отыр дегенде қазақстан қытайға есеп беру үшін мысалы қытайды қазақстанда жек көретін болса ең қатты жек көретін адам кім дегенде ол қытайдың конслагерінен зардап шеккен адам ол адамнан артық жек көретін адам жоқ қытайда сондықтан мына лагерь куәгерлерін бердібек мына бақтәлнұр деген лагерь көр... олар қытайды қалай болмасын иттің етін етінен жек көреді ол менен де артық жек көреді өйткені олар сол азапты көрген адамдар ал енді осыны жаңағы ержан тұрғынбайдың каналына шығарып ата қаралату арқылы қытайға міне дейді ол жүз мыңдаған көрілімі бар үш жүз қанша мың жазылушысы бар ютуб үт, үт, канал сол каналды міне деп есеп береді міне жек көреді ата ешкім жақсы көрмейді дейді нағыз ата ешкім жақсы көрмейді дейді қытай сенед, сенеді сенетін неге дегенде өздерінің лагерьге тығып қинаған жаңағы иттің күнін көрсеткен адамдардың өзі өзіне қарсы шыққан ата балағынан алып үріп жатыр қытай рахаттанады ал содан кейін бар визасыз режим емін еркін жолға қойылады ал енді бірақ бұл арада міна бақтәлі нұр бердібек па аты мына шалдар бұлар өзінің ұлтқа опасыздық жасап жатқанын қытайдағы және қазақстандағы халыққа жерге опасыздық жасап жатқан зиян келтіріп жатқан өздері білмейді олар ол деңгейді ойлайтындай адам емес олар тек қана қарала деді қаралап отыр оның ұйымдастырушылық қарағайрақтар, жерболдар жарт жеректер -жар тақиялы шайтандар олар беске біледі оны ержан тұрғынбай да біледі ержан тұрғынбай неге бұған олай өліп тіріліп кірісіп отыр өйткені ержан тұрғынбайдың өзі де биліктің қуыршағы деп айтуға болады өйткені неге дегенде ержан тұрғынбай 2018 мың он сегізінші ма он жетінші жаңылмасам италияға шығып кетті ол жай ғана дүние мүлкін сатып барып италияның азаматтығын жайдан жай тыныш алған жоқ ол барып италиядан саяси босқын мәртебесін алды ал өздеріңізге белгілі саяси босқын мәртебесін осы сөз өтірік десе ержан тұрғынбай осы сөзден өзін ақтап көрсін саяси босқын мәртебесін алудың бірнеше шарты бар бірінші шарты украина сияқты жеріңде соғыс болып жатса мысалы украинадан жеті сегіз миллион адам ресей басып кірген кезде қашып шықты оны еуропа шартсыз қабылдап босқын мәртебесін береді оның адамдық несіне өмір сүру ә, қалыпты өмір сүру несіне қауіп төнгендіктен ол еуропаға қашты оған саяси босқын мәртебесін береді ал қазақстанда соғыс болып жатқан жоқ ержан қашып шығатындай екіншісі жаңағы қазақстанда ұлтына дініне саяси көзқарасына байланысты несе қуғындау көрсе сонда оған италиядан оған басқа мәртебесін береді ал ол ұлтына байланысты құқығын көрмейді өйткені ол қазақ қазақстан азаматы және ұлты қазақ сондықтан ол одан ешқандай қысым көрген жоқ екіншісі дініне қарсы ол ешқандай да вахабис емес дінмен вообще антоним ержан деген сөзбен дін деген сөз ал тіліне қарсы ол ешқандай құқығын да көрмейді неге дегенде оның сөйлеп тұрған тілі ол орыс тілді адам ол биліктің тілі сол тіл ал ол тіл бұл жерде жүр, қысым көретін тіл емес сона ол ешқандай қазақстанда қысым көрген жоқ ал шетелге барып еуропаа былтырдан бері қаншама адам босқын мәртебесін ала алмай қалды оны көріп отырмыз қаншама барып босқын мәртебесін ала қойсам деп армандағандар барып құр қайтты неге дегенде олар жаңағы көрсете алмады құжат көрсете алмады мен міне қазақстанда былай былай тұтқындалдым былай былай міне үстімнен іс қозғалды мен былай қуғын көрдім деген дәлел көрсете алмағандықтан не бермей отыр босқын мәртебесін бермей отыр ал ержан тұрғынбайға қалай берілді бұл босқын мәртебесі бұл жұмбақ демек ол жоғары жақта бір кланның адамы сол арқылы жоғары жақ өзара ымыраласып оны саяси босқын мәртебесін беріп ютубтағы ютуб көрермендерінің ютуб сүйер қауымның былайша айтқанда ютуб сүйер қауымның назарын соған қарай бұрып отыру үшін сол арпылдатып қана ютубқа шығарып қойған адам ол сондықтан ол айланып айланып келіп өзі біткен оппозицияның бәрін не қылып тастаған оппозиция жоқ қазақстанда тек италияға барып өтірік босқын алған ержаннан басқа апайсия. ол керек болса аблязовты да нөл қылып тастаған керек болса серікжан д нөл қылып тастаған ешкім де оппозиция емес оның назарында өйткені соның бәрін қаралауға тапсырма алып отырған адам ол осы жолы да осы біліп те білмей қытайдың визасыз режиміне үлес қосуға осы серікжанды қаралауға бел шеше кірісіп атсалысып отырған адам ал біздегі мына жаңаы жоғарыда айтып отырған топас адамдар оны өзінің сол қазаққа зардап келтіріп жатқанын сезбей қаралап жалалап отыр демек бұл қаралау жалалаудың соңы артында тек қана қытайдың визасыз режиміне өтте жүйелі түрде қарсы шыққан Нағыз аташтың жұмысының біреулердің қитығына тигені біреулерге батқаны демек біздің жұмысымыздың жүйелі түрде не болып тұрғаны өнімді болып тұрғанының бірден бір айғағы деген сөз сондықтан енді бұны бұл істі кішкене сәл ғана сауаты бар адам сараптап біле алады ал енді былайғы тыңдарман бұл мына бердібектің бақытәлі нұрдың эфирге шығып қаралап жатқанына таңғалатын болар деп сол үшін бұны түсіндіріп отырған жайымыз бар